Сәлем, біздің ең яратқан, ең яқын тамашашыбыз. Бір атна өтті, біздің команда шоқтай көп яңалықлар туплады, хам мен, Ландыш бүгін аларыны сізге жеткірермін. Эфирде шоу біз тапшырылы, хам біз башлаймыз. Алма алмағаштан ярак түшмей дилер. Ләйсән Ғимаева һәм Булат Бәйрәмовларның ғаиләсе моны избатлый. Иҗади пар ике матур кыз тәрбияләүләре бер кем өчен дә сер түгел. Күптән түгел аларның кеше кызлары Зифа Җырчы Сандугач конкурсында катнашып лауреат булды. Әйтеп үтергә кирәк, бу конкурсның оештыручысы Ләйсән Ғимаеваның укытучысы Татарстанның халық артисты Миңгол Абый Галиев. Шоубыз тапшыруының командасы коллегаларыбызны матур вакыйга белән котлый һәм мондый җиңүләр соңгылары булмасын дигән теләктә кала. Эстрадабызда яңа дуэт туды. Ике шибәр җырчыларыбыз Лилия Гимадинова һәм Лилия Хайруллина уртак проект өстендә эшли башлаганнар. Кызлар Лилияләр исемле җыр яздырып та өлгергәннәр. Лилияны яхшы беләм, уртак якларыбыз да күп. Икебез дә Чаллыдан, икешәр улыбыз бар, буйларыбыз да бер тирә, йөз кыяфәт белән дә ошаганбыз диләр. Тавышның да туры килгән яклары бар. Һәм икебез дә сулага икән, дип сөйләде Лилия Хайруллина. Хәзерге вакытта кызлар яңа һәм үзенчәлекле программа эзләнү белән мәшгул. Аннан башка гүзәл җырчыларыбыз ТМТВ каналы премиясе өчен көрәшергә җыйналар. Бу көрәшнең нәтиҗәләрен 2 апрельдә пирамидада белерсез. Күптән түгел генә Казаннан Уфага күченеп киткән яҗырчы Гөлназ Асаевага сөйгән егете Мерседес машинасы бүләк иткән. Машина бүләк иткән егет Казан егете. Гөлназ белән алар бер-берсен кичкенәдән беләләр һәм 2 ел элек очрашып йөри башлаганнар. Җырчы кызның Уфага кайтып китүе егет өчен кыйынлыклар тудырмаган. Ул еш кына Гөлназ янына Уфага бара икән. Гашыклар көне уңайыннан егет курьер аша Гөлназга бүләген машинаны җибәргән. Ләкин Гөлназ мондый зур бүләкне алдан баш тарткан. Бу дөньяда былай гына берни дә булмый. Аңа җавап итеп барыбер берәр әйбер кирәк булыр иде. Иң яхшысы үз көчен, үз тырышлыгың белән сатып алу, дип сөйләде Гөлназ Асаева. Иҗади яңалыкларга килгәндә Гөлназ өр-яңа клип төшергән. Сез аны март айларында күрә алачаксыз. Китә кызлар туган өйдән, туган илләрдән. Бер хәсрәтсез бала шактан иркәкләрдән. Мин дә китәм яраклашам газиз җаннардан. Әни моңын саклап калган җырлы таңнардан. Кыз баланың күңелен китмәгез. Кыз баланы артык күрмәгез. Торган кадәр тормас бүтән. Ушар вакытлары җиткән. Казан Мәскәү арасын таптаучы җырчыбыз Гүзәлия тиздән гастрольләр белән Татарстанга килә. Һәр чак юлда, һәр чак эзләнүдә булучы җырчы бер кайчан да армый дип уйламагыз. Стресслар, ару-таулар белән ничек көрәшәсез сорауына тормыш иптәшем һәр чак янында.
ул минем өчен иң зур терәк, киңәшем һәм ярдәмчем дип җавап бирде Гүзәлия. Җырчының тормыш иптәше башка милләт кешесе. Гүзәлиянең туганнары аларның бергә тормыш корганнарына каршы килмәсәләр дә, ирен бөтенләй кабул итәләр дип әйтеп булмый. Ә җырчының сүзе буенча аның тормыш иптәше кайбер татар мөселман ирләренә караганда күпкә тәртиплерәк, акыллырак һәм сабыр кеше. Иҗатка килгәндә, март аенда филармония концертлар залында Гүзәлия үзенең иҗат кичен үткәрәчәк. Һәм ул барчагызны да бу кичәгә дәшә. Худай бирген бәхетем син, гомерлеккә дип килдең. Югалтасым килми сине, без икебез бер бетте. Сындырма канатымны, югалтма өметемне, тартып алма Худайым бердән бер бәхетемне. Сындырма Дуслар, елның иң масштаблы вакыйгасына ТМТВ каналы премияларын тапшыру тантанасына кадәр ни бары 2 ай калды. Сер итеп әйтәм, монда гаҗәеп эшләр кайный. Премия оештыручылары яраткан тамашачысына зур сюрпризлар әзерли. Сез көн әйләнәсе экраннарда төрле-төрле номинацияләрдә дәгъва кылган артистларны күрә алырсыз. Яраткан җырчының нинди номинациядә җиңү яулар, гомумән яулармы икәнен беләсең килсә, 2 апрельдә Пирамида концертлар залына кил. Шул чакта гына син бу кабатланмас вакыйганың беренче шахиты булырсың. Артистлар сахнадан тыш нинди икән, нинди эш гамәлләр белән кайный икәнен беләсегез килсә, сезнең өчен әзерләнгән репортажны карагыз. Сәлем, дуслар! Шоу-бест тапшыруында бүген кунакта татар эстрадасының популяр артисты, жаши егет, фокусник Ильназ Гарипов. 5 мартта аның сольный концерты уза, һәм без аны бүген концертына әзерләячәкбез. Ильназ, сәлем! Сәлем! Сәлем, Алина! Ничек хәлләрегез? Бар да яхшы, менә тырышып-тырышып әзерләнеп ятабыз 5 марттагы концертка. Инде гомумән бөтен җырлар язылып бетте, яңа җырлар язылып бетте. Калды кием, менә бүген бу шул проблеманың өлеше кайбер мәсьәләләрен хәл итәбез. Алина, менә бүген без Ильназга ниндирәк костюмнар, ниндирәк киемнәр сайларбыз икән махсус аның концертына? Бу елгы концертта без классикага басым ясыйбыз. Безнең бурыч шоу номер, концерт шоу номер 1-дән шоу номер 2 аерылып торырга тиеш. Гомумән, кайбер киемнәр инде сайланган, ләкин менә шул коллекцияны без байытырга дип килдек. 4-5 чыгыш һәм аның һәрберсе индивидуаль, һәрберсе менә атыголочка дип әйтик инде, менә урысча әйтмешли, булырга тиеш. Хәзер расфорлашып торабыз Алина белән. Мин әйтәм, зәңгәр Никиек тимә, ул әйтә. Менә бу күбрәк эшләй мәңа. Юк, без моңа теге ялышына тукталдык. Гомумән, менә без карыйбыз, менә бу әйберләрендә, менә буларында бөтенесен. Мин дөресен әйткәндә, моны да гомумән бер нәрсә дә белмим. Алинә, менә бу концертка инде нәрсә уйлыйсың, ничек кирәк сайларбыз икән киемнәрне? Безнең максат бүтән образларны кабатламаска һәм яңарту кертү. Илназ, менә кара әле, сиңа нинди костюм ошый, менә бу 4 костюм арасыннан дип әйтәмсең? Беләсеңме, менә беренче максат булып безнең тора, менә татар эстрадасы, гомумән рус эстрадасы нәрсә белән аерылып тора? Менә урыслар, Европада алар менә ничек килер, шулай чыгыш ясыйлар. Безнең менталитетта ул әзерәк кенә генче төрлерәк, шуңа күрә безнең артистлар күп. Татар әле башкаларда укырсан бик күп була, шуңа күрә алар... Дөнья костюмны тиеп киләләр дә, аннары соң гына сәхнәгә башка киемдә чыгалар инде. Әйе, менә шулай үзләре белән күтәреп киләләр дә. Костюмнар нинди төрлесе генә без күрмәдек бүгенге көндә. Ләкин иң авыр максат, дөрестән дә менә Алина әйтмешли, яңалык кертү, инде халыкның нәрсәсен беләндер әзерәк кенә теге шимитеп шаккаттыру. Менә хәзер уйлыйбыз. Миңа менә күбрәк менә шушы зәңгәр костюм ошый нәрсәгәдер. Алина, әйдә, алайса менә бу костюм турында нәрсә әйтәсең? Зәңгәр төс миңа ошый, әлбәттә. Ләкин
кайсы бир моментлар туура келмей. Туура келмей деп айтсам ба. Хәмин Илназга бу вариантны сойларга. Дуслар, енді біз мұнда тройкасында алдық, шалбарында тұры кетірдік размерлары бойынша Илназға. Қазір енді бізге күлмәккіне сайлыс қалды, әймі? Әйімді, күлмәк дегенден ол бік ауыр мәселе. Күлмәк, шынки бұл ашынды күлмәклер бік мазыр көріне, лекен қайыр күлмәклерді құларында көтәрі бұлмай. Сүйдіргенші сүйіп қара, шын шашқын хислер білер. Мәхәббәтің қанатлансын, мәхәббәтің қанатлансын, Йүрәк түрендә йөрткән. Сүйсін, сүйсін, өзілім. Достар, Алина мында менің ада сайлап алды енді, Илназға да. Қазір біздің лук уже составлен деп әйтерге бола. Нәрсе сайлайсы қалды? Мына қазір үш ретке барабыз. Хәм, ең мұхиме Алинаның яратқан аксессуарларын біз қарға тиіш боламыз. Кеттік аксессуарлар сайларға. Алина, қазір сеңа ұшанып, біз сайлап өзінде галстук, хәм күлмәкінің қолында тіге бұлатырған запынка, хәм тағын бік матур яулық. Әлі, қазір сеңа ұшанып, сеңа бұл вазифаны береміз. Біз бүгін, демек, бошқа галстук сойлайбыз, трикотаж галстугын сойлайбыз. Хәм бик скромный ғына, минималистичный запынка. Ел сайын тенденциялар өзгәрә, мен үзімдә шаққатам. Ғұмымен тіге, біз мен бетінде көп нәрсені білмеймін. Ауылда тоғып өскен, жер ашап өскен, малай бетінде шаң көрә. Шашандырсыз жер ашап. Біздің бәсі ешіп тұрғанда, галстукыңды сайлап үлгерді, Алина? Әйе, сайладым. Әмін Назға өзіне сайларға енді. Қайсын алар енді? Жылдан жылтай жоқ дегенде, біз шетелеміз, шығай дұрыс мені этикет қағайдалары бойынша бірінде ағыншын ебады. Кішіні ая кеміне қорап қорша алалар. Демек енді бізге қазір яқшы тіріп сайларға керек болашақ ая кемін. Қайсы тісін сайлыңыз? Қорасын ма? Яйсен енді қыңғыртын ба? Қыңғырт тісін сайлық. Біздің... Күлмәкте қыңғырт тісі көбірек? Туры келдер деп өлейміз. Ең яқшы ботинка, ең кереша тұрған бауыт ботинка, еңгілерді ол шиста ботинка. Жоқ бірі олар шиста мен алар өлі. Мен рахатланып кейім алар. Илназ, қазір мен сеңа бүтін әйбірінің бүтін кейімдерді береміз. Тұт, қиыма. Сені кіртіп жібәріміз кейіндір өбірмәсіне. Дұстылар, қазір бір неше мезгілден Илназ Гарипов кейініп шығашақ. Сіз ғана мен шошы кейімдерден концертта көре алашақсыз. Әйе. Алина, әйтіп өзәлі бізге, мені Йоскіні нінде кемлері сайларға кән, нінде түстегі, нінде тұндағы? Йоскіні біз қора тісілерінен құрыға алып қойып тұрамыз, хәм йоқты, ошық, оқ, солам тісілерін, зәңгер, йоқты зәңгер тісілерін сайларға керек болар. Әйінді мені Илназ білен көптенден үшілесіз, шақси стилистің боларақ, сен ауырманың білемін кемдер сойларға айтарлы дірістенді? Енді карьерасы бошында қышлей бошладым Илназ білен. Көптенден ұртақ тіл топтық, хәм мені ауыр түгеліңің білен үшілерге көңілі, біз енді көптен дұслар қазір. Кімдәлік кемдерінде сойлысыз мұ? Яйсе енді концертларға ғына мақсус көрішіп кемдеріне тұры кетересі мұ? Түрліше бола. Көріп қолсам, қойсы бір кемдерін олдыртмейм. Әрлешкеніңіз бар мұмын әйтелі? Әрлеше мен әзімді кем сойлағанда? Әрлеше, характер барымыз да бар. Жұңа спорлашып, ұртақ нәтижеге шығып. Илназ білен кейім сөйлігінде қызықлы моментлар бұлмеша қолмағандыр енді, әмі? Ненде қызықлы моментін ескәті шырредің? Қызық моментлар енді көп алар. Қар сөйлау бір путешествия деп ейтік. Лекін бір моментіні еске түре алам. Оя кемін зарыдан сөйла болған концертқа шығыш есадық. Томашашы залынан қорап, көрдім оның бік туры келмегенін, хәм біз аны кері үлті бірдік. Хәм сізге аның ақшасында қойтарды бар ма? Ақшасында қойтарды бар. Thank you.
деп сұрама, ұшыратым да яратты. Сен ғашық болғанымнан сезмеші де қолғама. Нешікені тұрышсам да сені ұныта олмадым. Илнас, образыңды жидық, мен қазір неше өзіңді хистесің? Мен өзімді әзірек дұрысыңды еткенде нашарға хистем. Чүнке бұл жилет әзірек торыра көресім, онда тігі полосқылар барлыққа келген. Енді шалбарыны бар бір тігерге керек бола. Бұл костюм әзірек кіне кішерек. Ғылман алғанда мен түсілерінің шағылышы бек яқшы, бәдінкілі бек яқшы отыра. Біз мұны қазір енді бұл программын шүріп тіргеш өзгәртешек біз. Әлі біздің бір 2-3-4 сағатлық мұнда үші біз бар. Енді қолған образларымызды тамашашы концертта көрі деп үмітленем 5-ші мартта. Долқылдану кесі бар ма? Ненде ерек сенің қазірімді кейфлер деп әйтем бісің? Бұл сөлін концертқа әзірледік 7 үр яңа жыр. Енді ол ярты программы деген сөз. Міне шоларығын әзірек шүрлетіп тұра, шынки сөздерін әлі үйреніп өтмедім. Сөздер үйрену менің процесі бек жайлы бара. Мен аны тіге сахнада жырлап-жырлап қына үйрен алам. Мақсус ятламайсың енді аларына? Мақсус ятлап болмайаны, шынки ол подсознанияға кіріге тиеш ол сөздер. Хәм оны аңлап, кіші өзінің халыққа нәрсе жырлағанын жырлы тіге аңлап жырларға тиеш. Популяр болған жырларының бітінісінде башқарасың мұй, әйсінде қойсы бірлер түшіп қалды мұй бұй ұлы? Қой бір хит болған жырларға біз шыладық кавер версия, шынки концертта қотнаша тірі музыка группасы шылайшек. Хәм олар білән біз бір ортақ фикерге келдік. Ел сайын, енді еллар бойы жылып келген хит жырларыны башқарғаншы, енді халыққа да әзірек кіне көңілерек болсын үшін біз кавер версия шыладық. Мен ғымен экспериментлар ясарға ұратам, шыңа көрі ел сайын нәрседір яңырашақ, нәрседір түшіп қалашақ, нәрседір яңасы келешек. Әлбетті енді халық тарафындан түгі мотор етіп жылы етіп қалдырған жырларыны біз қалдырдық, қой бір фокусларыны қалдырдық. Мен ол фокусларда бек көңілі, шынки қар бір фокусыны аны ішіле бітірге керек, түгі үйрендің де шығып күретінің түгіл, аны түгі аттайшы өйтінеді. Әміне концерттіңді 5-ші мартта неде қонақлар кетілешек, мақсус қонақлар бола ма? Болашақ өзіміздікілер. Енді біз біргәліп концерт қойып берейіп, өз қарым ол менің концертларда қатынаша ежірші біз Айсулы Габдинова. Бек виртуоз музыкант, виртуоз гитарист Сергей Тихынов. Хәм Исия Бәдіреддинова болашақ. Өзі қалар осылар. Бірнеше тапқыр сенің машинаға хүжім еткендері де бар. Не себебілі барлыққа келді екен мұна бұл моментлар? Не үшін сенің ұшылай яңадылар екен? Ол мен мұна бұл неңдер ақмақылқына деп қарайым. Дүрістен де шынки менға язырға бұла контакт бейтінде, менға язырға бұла инстаграм бейтінде, енді директ дайым ұшылай. Язырға бұла телефонға, бүтін жерде телефонлар бар. Нәрседер әйтәсі келсе, неңдер нәрсе болса ұшама сайын сенің ілімтеге шығып әйтерге бола, сілешірге бола. Қойсы бір тамашашыларының, қойсы бір кішілерінің ойында, башында мен әшінде фикер келді. Пиар үйіл төгіл ме, пиар адым төгіл ме кәмі деп? Бұтырыз үшінде сұрау берелер, мен шауыштырма шағын айтам. Міне, бүтін олыңған материалларыны алсақ, сұмы бәйесін, оңа бек яқшы екі клип түрі бұла дейді. Мына шындай тенденция кетті, көп артистлар тегі 30 жасқа қадар үйленбейміз дейді. Әлі енді мына сенің де шындай ұрақ бір ойың бар ма? Мен тегі шындай дұрақларының бірсідір, енді мен махаббат кәлілік күнінде де шанам. Ғайлі ғымен мына тұрмыш іптәші табуда бірінші әлбетті хислер ойнарға тиеш, махаббатқа шанам. Шыңа көрі мына күтіп қараймыз, әлі әзірек кіне уақыт бар. Енді ол уақыты күннен күн қысыла, шыңа көрі мәхәббәтсіз үйленгісі келмейді. Мына өз тегіңді сайлағанда нендей аспектларға деп айтамысың, қойсы яқларына қарайсың? Мына қазіргі күнде мен инандым, оны нендер идеяларға тура келтіріп болмай, һәм Құдай сенің қоршаған нендей қыз шығарып қоясың тауын біліп болмай. Енді бары тек жүрек, эмоция, тауын нендейдір андай әлі кіші де біліп бітірмеген инстинктлар біздің білән идеяларға. Шоу көрі бұл бік
оор суроо, бик гади суроо болса да. Жырларыңда мына бу жырларыңда ижатыңда шагала кебек. Ялгыз хатын, ялгыз мен деп жырлыйсың, ятим бала деп. Жыршы киши ул башында нәрсе, ике ширишләр нәрсе шуны жырларга тиеш һәм ул дөресте. Менә соң арада яш барган саен чектермеләр шулай сүзнең сүзләренә, көенә, интонацияна, эмоцияларына күбрәк игътибар итә башладым. Ә менә синең клибың, соңгы клибың дип әйтергә, әйтәм, дөрес бит инде, әй шабабыз клибы. Шулай ук уңышлы булды. Халык аны бик яратып кабул итте. Ә менә бу клипны төшерүдә идеясын үзең уйлап чыгардыңмы? Ул идеясын җигитләр белән бергә, ләкин башлап җибәрүче Алмаз исемле егетебез ошол клипның инициаторы булды. Ул менә шундый идеяны тәкъдим иттеләр. Менә ул клипның төшерү процессында нинди мәсәлә бар кызыклы моментны искә төшереп китәле безгә. Ниндидер җитди темаларга клип төшергәндә нәрсәдер гөл гөл яшьләр була, гөл позитив була. Кай вакытта җыелып та бит булмый, чөнки яшьләр яшьләр бит инде. Ниндидер кызык бер нәрсә әйтеп куя, икенче кызык нәрсәнең икенче кеше әйтеп куя. Демәк инде теге җитди булырга авыр булды менә бу җитди клипне төшергәндә. Җитди булырга бик авыр булды. Бер минутка туктап тын ал әле. Төшеп қалда тұрмыш арбасына. Яқты хатирәләр барлар уақыт. Мәшәқәтле күннәр арасына. Бер минутка барын онут әле. Искә төшер без мәңгегә түгел. Ниләр дип җавап бирер икән? Фанилектә исәрләнгән күңел. Әй, шабабыз, дуағы җитми. Дуслар, Илназга инде бер образны сайлап алдык. Әле ул хәзер стилисты белән бергәләп сезнең өчен концертта күрсәтергә, үзен күрсәтергә костюмнарны сайлап алачак, әзерләячәкләр. Илназ сезне концертында көтәчәк. Кадерле дуслар, дөрестән дә менә көтеп калам сезне 5 март көнне Филармониялар концертлар залында минем икенче концертым, сольный концертым. Дөрестән дә менә сез килсәгез, минем күңелем булачак, күңеллерәк булачак. Дөрестән дә сезне менә чын күңелемнән көтеп калам. Килегез әле концертыма. Кызык булачак. Дуслар, барыгызны да көтеп калабыз. Һәм инде шоубыз тапшыруын тәмамлап, пока-пока. Пока. Менә шулай, дуслар. Татар шоу бизнесының кызыклы яңалыкларын белергә телисез икән, безнең ВКонтакте официаль төркемебезгә һәм Инстаграм аккаунтыбызга язылыгыз. Һәм әлбәттә шоубыз тапшыруын күзәтеп барыгыз. Мин Ландышник Маджанова әлеге минутта сезнең белән саубуллашам. Киләсе очрашуларга кадәр. Пока-пока. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр «Мейкап Ателье» – это школа международного класса. И здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр «Мейкап Ателье».